2017 жылы Еуропадағы ең танымал автокөліктер анықталды. Jato Dynamics халықаралық сараптама компаниясы 2017 жылғы Еуропадағы ең танымал автокөліктерді анықтады. Рейтингтің көшінде Volkswagen Golf көлігі бастады. Компания деректері бойынша, Еуропада 11 ай ішінде 445 мың Volkswagen Golf сатылған. Ең көбі Германия, Австралия, Бельгия, Норвегия және Люксембургта сатылған. Екінші орында Франция, Нидерланды және Португалияда көп қолданыста болған кеңінен танымал Renault Clio көлігі. Бұл нұсқадағы сатылған көліктердің жалпы саны 300 мың. Үшінші орынға Volkswagen Polo ие болды. Оның сатылымы 255 мыңға жетті. Келесі тізімде Ford Fiesta 237 мың, Nissan Qashqai, Peugeot 208, Opel, Volkswagen, Skoda, Opel Astra. Естеріңізге сала кетейік, Жапонияда жыл автомобилі аясында ең үздік автокөлік таңдалды. Алғаш рет 3 жыл ішінде көшбасшы жапондар емес, жаңа буынның швед кроссовері Volvo XC60 болды. Кроссовер дауыс беру нәтижесі бойынша 294 ұпай алды. Видеоны аяқтамай тұрып, ең қызықты онлайн ойындардың бірі World of Tanks ойынын ұсынбақшымын. Ойнап көр, өз достарыңды шақыр. Менің сөзім шын екеніне көзіңді жеткізесің. Сілтеме төменде.